Сәлеметсіз бе, құрметті білім алушылар. Музыканың қарапайым теориясы пәні бойынша кезекті бейне сабақты бастаймыз. Лектор Күздібаева Сауле Абдижамилқызы. Өткен тақырып бойынша тренажер. Мажор француз тілінде қатты деген мағынаны білдіреді. Мажор әріптік атауында дур деп қолданылады. Гамманың бірінші басқыш атауы тоника деп аталады. Мажорлық латтың неше түрі бар? Келісемін, үш түрі бар. Гармониялық мажорда өзгеретін басқыш, алтыншы басқыш. Әуендік мажорда төмендейтін басқыш, алтыншы және жетінші басқыш. Соль мажор гаммасында әуендік түрінде өзгеретін дыбыстар. Жетінші, алтыншы басқыш төменгі қарай жылжуда өзгереді. Демек, фа бекар және ми бемоль. Жарайсыздар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы минорлық лат. Минорлық лат деп, немесе жай ғана мажор, минор деп, тұрақты басқыштары кіші мажорлық үш дыбыстылық құратын жеті басқышы бар латты айтамыз. Минор латынша моллис кіші, итальянша миноры жұмсақ деген мағынаны білдіреді. Минорлық гаммада, немесе латта, мажордағыдай әуен буындық және әріптік атаулар қолданылады. Буындық атау минор, до минор, ля минор, әріптік атау моль, эс моль, це моль, немесе а моль деп атауға болады. Минорлық гамманың құрылымы. Тон, жартон, тон, тон, жарты тон, тон, тон. Суреттегідей қарайтын болсаңыздар, назар аударыңыздар. Си, ля мен си бір тон, си до жартон, до ре бір тон, ре ми бір тон, ми фа жартон, фа соль бір тон, соль ля жарты тон. Лат басқыштарының атаулары мажормен бірдей. Тоника, төменгі кіріспе тон, медианты, сундоминанты, доминанты, субмедианты және жоғарғы кіріспе тон. Тек белгілері тай деген мағынаны білдіргендіктен әріптері кіші әріптермен белгіленеді. Минордың мажор секілді үш түрі бар. Табиғи жай минор, гармониялық минор және әуендік минор. Табиғи жай минорда өзгеріс жоқ. Гармониялық минорда жетінші басқыш жарты тонға жоғарылайды. Ля минор гаммасында, лядан құрылған гаммада жетінші басқыш санайтын болсақ, ол соль болады. Соль диез. Төменгі бағытта сол соль диез сақталынады. Жоғарға қарай қозғалыста 6-7 басқыштар жарты тонға жоғарылайтын гамма ол әуендік минор. 6-7 басқыш ля дыбысынан құрылған латта фа, фа, соль диез. Төменгі қарай бағытта натуралды минорға ауысады. Демек, берілген өзгерістер жойылады. Енді кез келген дыбыстан мажорлық гамманы құрайтын болсақ, ми мен фаның арасы негізі бір жарым, жарты тон, фа диез қойған жағдайда бір тонды құрайды. Гармониялық минорда фа диез сақталынады, құрылым сақталып қайта орындалады немесе жазылады және жетінші басқыш жоғарылайды. Жетінші басқыш ми дыбысынан құрған гаммада ре диез белгісімен белгіленеді. Қайтау бағытында өзгеріссіз гамма өзгеріссіз қайтады. Әуендік түрінде
6-7 басқыш жоғарылайды. Миден келесі миге дейін басқыштың аралығында до, ре 6-7 басқыш болып белгіленеді. Сондықтан до диез, ре диез болып өзгереді. Ал қайту барысында табиғи жай минордың өзінің қалпына қайта келеді. Тыңдап жүрейік. Гармониялық түрі, мелодиялық түрі, осындай бағытта кез келген гамманы құрылымын білген болсақ, қайта кез келген дыбыстан құруға болады. Үй тапсырмасы минор гаммасының үш түрін құру. Демек, берілген дыбыстар арқылы минорлық гамманы құрылым, берілген құрылым бойынша құрып, гармониялық әуендік өзгерістерді жасау керек. Құру керек. Назар аударғандарыңызға рахмет. Жақсы, сау саламатта болыңыздар.